Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде біз Жанбасақ бағдарламасының кезекті саны. Дана абай, өнер білім бар жұрттар тастан сарай салғызды. Айшылық алыс жерлерден көзді ашып жұмғанша жылдам хабар алғызды деп, өнер мен білімді қуған жанның кеудесі қуыс болмайтын өлеңмен өрнектеген. Бүгін біздің бағдарламамызға кейіпкер болатын Жанайдар Мусин атындағы Көкшетау жоғары Қазақ педагогикалық колледжінің 4-ші курс студенті Жандос Ануарбек жоғарыда айтылған абай атамыздың сөзін жүрегіне түйіп, яғни жетістікке жету үшін тынбай еңбектеніп жүрген жас. Ендеше құрметті көрермендер, Жандостай таланттың жан дүниесіне бірге үңіліп көрейік. Мен тигенде сенің қолыңа қолыңмен ұяласың, ұнайсың маған соныңмен. Саған деген теңеуім менің таусылмас. Біз сырлы жандар болып өтейік бес күндік өмірден. Көңілің кең диапазонындай фортап пианон, өнің көргем дауысындай көне қара домбырана. Тәнің күнге киген бояуындай қоңыр гитаран. 140 аспап мыңғырық күйдабағым, 140 аспап мыңғырық күйдабағым. Гитараның ішігіндей діріл қаққан беу, мойын қара жайылған сүмбіл шаштан беу. Домбараның мойнындай жүңіш келігін елігін, мойнын иіс кетші әтір шашқан беу. Көңілің кең диапазонындай фортап пианон, өнің көргем дауысындай көне қара домбараның. Тәнің күнге киген бояуындай қоңыр гитараны, 140 аспап мыңғырық күйдабағым, 140 аспап мыңғырық күйдабағым. Мен Ануарбек Жандос, 2001 жылы Ақмола облысы Шортанды ауданы Мықтыкөл ауылында дүниеге келдім. Жастайымнан осы өнерге құштар болдым деп айтсам қателеспегенім болар. Себебі мен кішкентайымнан домбыраны ағаларымен өтірік өлең құрап айтысқан болып, өтірік өлеңдер құрап, солай өзімнің бір өнерге деген бір құштарлығым содан білінген болар. Кейіннен әкем маған домбыра сатып бергеннен кейін ол домбыраның нотасы болсын, әуені болсын, келсін келмесін ойнай беретін. Себебі мені домбыраға ішімде бір нәрсе тартқан болатын. Кейіннен Көкшетау қаласындағы номер 18 орта мектебіне оқыдым. Сол жерден 9 сыныпты бітіріп, осы Жанайдар Мусин атындағы Көкшетау жоғары Қазақ педагогикалық колледжінде музыка мұғалімі мамандығы бойынша оқып жатырмын. Және де осы колледжге түскенде ең алғаш көмектескен Құрмет Сақай деген композитор өзімнің ұстазым деп айтсам да болады. Ол кісі осы колледжде жүріп көптеген жылдар бойы еңбек жасаған болатын, және бізге студенттерге көптеген өзінің білімімен сусындап, бізді бірінші курстан келгеннен бастап 4-ші курсқа дейін барлық мұғалімдерге жалпы алғысымды айтқым келіп отыр. Осы жерде олар көмектескен болатын. Және де өзім осы колледжге келгеннен кейін баян аспабын және де домбыра аспабын өзімнің білген деңгейімнен одан әрі шыңына дейін жеткізсем ба деген мақсат қойып, содан әрі қарай да жалғастырып жатырмын. Және де осы жерде балалармен жұмыс жасау керек. Мектептегі балалармен, балабақшадағы балалармен қалай жұмыс жасау керегін жақсылап бізге үйретіп жатыр. Сонымен қатар, биыл мен 4-ші курста оқимын. Оқуды бітіруіме, яғни дипломды алуыма бір санаулы уақыттар ғана қалды. Былайша айтқан кезде 5 минутсыз мұғалімін деп айтсам болады өзімді. Және де өзім әрі қарай оқуымды жалғастырып, немесе бір белгілі бір мектепте жұмыс жасасам ба деген ниетім бар. Себебі маған үйреткен мұғалімдерінің, ұстаздарының үйреткен сан қырлы қырларын үйреткен, менің қырымды аша берген мұғалімдерге алғысымды басқа шәкірттер тәрбиелеп, өзім секілді өзімен асып кететін шәкірттер тәрбиелеп үйреткім келеді. Солай алғысымды ұстаздарыма деген білдірсем ба деген ойым бар. Жандос түрлі аспаптың тілін меңгерген, атап айтсақ домбыра, гитара, фортепиано, баян сынды сазды аспаптардың көмегімен кез келген әнді нақышына келтіре шырқайды. Осы жеткен жетістігінің кілті ата-анамның берген тәрбиесімен
ақыл кеңесінің жемісі дейді. Жандостың араласатын ортасының барлығы өнерлі жастар. Дегенмен де жүйріктің де қазанаты болатын сынды Жандос солардың көшін бастап тұрған өнер иесі. 4 жыл бұрын Жанайдар Мусин атындағы Көкшетау жоғары қазақ педагогикалық колледжіне келген, бұғанасы әлі қатпаған тас түлектен өнер қиясын еркін шарлайтын, қыран қылып шығарған ұстаздардың да еңбегі ерен. Жандос бізде Жанайдар Мусин атындағы педагогикалық колледжінің музыка бөлімінде оқиды, 4-ші курс студенті. Білім жағынан барлық студенттерден салыстырған кезде жоғары деңгейде, талантты, талапты. Осы уақытқа дейін бірнеше байқауларда қатысып келе жатыр. Әрі халықаралық деңгейде жарысқа барып, Сәлем Астана конкурсында байқауында бірінші гран-при иегері болып атанды. Топта балаларда студенттер арасында сыйлы және тәжірибе барысында, яғни практикада мектептерде үлгілі тәжірибе алушы болып келеді. Ал ол бала және де колледжішілік, облыстық, республикалық деңгейдегі іс-шараларға, конкурстарға, концерттерге жиі қатысып, көзге түсіп тұрады. Ең талантты студенттердің бірі деп айтуға болады. Біз жаңа талантты балаларға көптеген байқауларға және былайша айтқан кезде жол ақысын сыртта болатын халықаралық айтып жатқандай байқауларға біз балаларға қолдау көрсетіп, өздерінің шығармашылығы жағынан жан жақты дамытуға көптеген септігін, көмегін тигізіп жатырмыз. Және балаларға өзінің шығармашылығын дамытуға көптеген мүмкіншіліктер бар. Ол біріншіден аспаптар. Музыкалық аспаптар жеткілікті, баян аспап десе баянда ойнайды, домбыра десе домбырада, фортепиано десе фортепиано ойнайтын барлық мүмкіндіктер бар. Және айтып тұрмын, қалалық облыстық іс-шараларға қатысқан кезде де әр студент өзінің шығармашылық жағын дамытады деп ойлаймын. Адам ең бірінші 1% талант болса, 99% ол еңбекпен келеді. Сондықтан Жандосқа әрине әлі де еңбектену керек. Ол басына келген кезде әлі де көз алдында кішкентай ғана тардай болып келіп, таудай болып кетіп бара жатыр. Мен 4-ші курстың түлегі ғой. Ал әрі қарай барлығын 100% ояту деп әрқашан ешқашан айтуға болмайды. Себебі адам өмір бойы өмір сүргенмен ол әрқашан да еңбектеніп, жаңағыдай білім алу керек. Сондықтан әлі де жұмыс істей беру керек. Жігітке келетін болсақ, өте тәрбие көрген, толыққанды отбасына шыққан, адами қасиеті, адамды сыйлай біледі, үлкенді үлкен, кішіні кіші деп сыйлайды. Бұның жаңағы адами қасиеттері және де бұның өнерге деген көзқарасы, мысалға, бұл неге жан жақты. Алғаш келгенде домбыраның құлағында ойнайтын жігіт болатын. Одан осында оқуға келгелі біраз аспаптарды үйренді. Бәрін тез меңгеріп кетеді. Талантты бар, дарынды бала өте. Бәрінен жоғары қоятын, бұл отбасын жоғары қояды. Қандай жағдай болса да үйіне көп көмектескісі келеді. Фортепиано аспабын тез меңгеріп кетті. Содан әндер түсіре бастады өзі. Мысалға Инстаграмға көп әндерін салады, өзінің тұрақты тыңдаушылары бар. Бірінші курстан бастап қатысқан жетістіктерім, конкурстарым, яғни олар облыстық қалалық конкурстарға қатыстым. Басында, яғни байтал шауып байғамыз дейді ғой, сол секілді басында бірден орындар алып кеткен жоқпын. Басында қатыстым, содан кейін ешқандай сайыстардан қорықпай, көптеген сайыстарға қатыса жүрдім. Оның атап кететін болсам, биыл Астана қаласындағы
республикалық конкурста Көкшетау қаласының атынан барып гран-при алып келдім. Бұл мен үшін де, менің отбасым үшін де, менің оқып жатқан колледжім үшін де, тіпті қала үшін де үлкен жетістік деп білемін. Ол жерде көптеген жан-жақтан Қазақстанның әртүрлі түкпір-түкпір аймақтарынан көптеген қатысушылар келген болатын. Осы жеңісім арқылы мен өзімнің әлі де жете алмай жатқан жетістіктеріме жетсем деймін. Бұл менің әлі жасаған бірінші бір қадамым деп қана білемін әзірше. Бұл байқау бізге колледжімізге 1-2 ай бұрын ұсыныс келген болатын, қатысатын студенттер бар ма деп. Содан кейін мен бірден ойланбастан қатысам деген шешімге келдім. Осы конкурсқа мен Талас деген күйді дайындадым. Және де байқауға Астана қаласына барды, қазіргі Нұр-Сұлтан қаласына барды. Ол жерде Қазақстанның түкпір-түкпір аймағынан және де яғни айтып кететін болсам, Тараз қаласынан болды, Арыс қаласынан оқушылар, студенттер келді. Сонымен қатар оңтүстіктен, батыстан, шығыстан көптеген сол байқауға көптеген қатысушылар келді. Яғни ол жерде тек қана домбыра аспабынан ғана емес, сонымен қатар вокалдық жағынан болсын, классикалық аспап, фортепиано жағынан да өнер көрсеткен көптеген қатысушылар болды. Және де соның ішінен мүмкін бағым шығар, мүмкін бабым сай келген шығар, сол жерден гран-при алдым, өте қуаныштымын. Және де сол жерде қатысқандардың барлығы да ешқайсы да ол осал емес. Ол жерде 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпары ғана орын алады. Өнер адамның бойында ең бірінші қасиет ол, мейлі ол сенде табиғи дарын болсын, мейлі жүрек келе қалыптасқан талант болса да, ең бірінші нәрсе сол бойыңдағы нәрсені сезіну. Яғни ол бойыңдағы бар нәрсе бар ма көрсету керек, ерінбей. Ол сендегі үлкен жауапкершілік деп білемін. Ол жауапкершілік тек қана сенің алдыңда ғана емес, ол сен істеп жатқан істің алдында, мысалы домбыраны алатын болсаң, саған дейінгілердің істеген ісінен асып кететіндей деңгейге жету керексің. Егер де ондай деңгейге жете алмасаң, ол істі бастамаған жөн деп ойлаймын. Сонымен қатар айтып кететін болсам, өнердің ішінде сахна да кіреді. Сахнаға жай адамдар шыға алмайды. Себебі сахна деген өте киелі орын. Себебі сен сахнада былай шығып, сахнадан түскеннен кейін былай сөйлейтін болсаң, сахнаның киесі деген бар. Сол секілді өнердің де өзінің бір киесі бар деп ойлаймын. Шешінген судан тайынбас дейді ғой. Енді мен осы өнер жолына келгеннен кейін түбінде бір жерден бір шығамын деп ойлаймын. Әке-шешенің барлық ақылы ол бізде. Ереже бір заң ретінде кішкентайдан өскенден тәрбиеге байланысты ол қалыптасып қалады ғой. Әкемнің айтқан бір жақсы сөз бар еді: басыңды кесіп алса да, кім болса да шындығыңды айт деген. Ол сен бас кеспек болса да тіл кеспек жоқ, яғни сен бірінші өз сөзіңді дәлелдеп тұрсың, қандай жағдай болмасын өз сөзіңнен тайма деген. Яғни ол сен бірінші Алла тағала көріп тұр сенің шын айтқаныңды. Адамды алдасаң да Алланы алдай алмайсың дейді ғой. Сол секілді ең бірінші тек қана шындықты айту керек, қандай жағдай болмасын. Сен жаман нәрсе айтып қой, жақсы нәрсе айтып қой, қалай сөйледің солай әрқашанда соңына дейін өз сөзіңе берік бол деген секілді. Ең бірінші миыма құйған сол болады маған. Жандос өте сондай білімге құмар, өзі белсенді студент. Өзім тобының ішіндегі белсенді студенттерінің бірі. Өзінің көптеген үйірмелерге қатысады, өзі домбыра аспабында жақсы ойнайды, өзі жалпы ұстазымен бірге көптеген конкурстарға қатысып жүреді, әрдайым жүлделі орындар алып келеді. Жалпы Жандосқа тоқтасам, Жандостың жалпы тәрбиесі жақсы, тәртіпті, тәрбиелі бала. Сабақтарда көптеген жаңағы сұрақтар қойып, білмеген білгісі келіп тұратын балалардың бірі. Жалпы бұрын ол ондай сондайтын жаңағы ашық студент ретінде көрмейтін де, қазір неке 4-ші курсқа келгенде бір 5 минутсіз мұғалім екен көрініп тұрады. Ылғина сол белсенділік танытып, көптеген мерекелік іс-шараларға белсене қатысып жүреді. Шабыт домбырашылар ансамблінде қатысады, онда ойнайды. Самғау студенттерден құрылған хор бар, онда да Жандос қатысады. Көптеген үйірмелерде қатысып, өзін жақсы жағынан көрсетіп жүр. Жалпы Жандоспен таныстығымызға 4 жыл. Группаласым Жандос өте жан жақты, сондай ашық жарқын мінезді студент.
Алпы кез келген ортамен тез тіл табыса алатындығы ерекше мінез деп айта алам. Сабақ үлгерімі өте жақсы студент. Ол бірінші курстан бері кез келген пәнге, кез келген сабаққа өте жауапкершілікпен дайындалып келеді. Әсіресе өзінің негізгі аспаптары жаңағы жеке әуез пәндеріне өте жауапкершілікпен қарайды. Ол пәндерді жақсы көріп, сүйіп оқиды. Негізі оның бала кезден қолына ұстаған домбыра аспабы ғой. Сондықтан домбыра аспабын ерекше меңгерген деп айтсақ болады. Домбыраның құлағында ойнайды. Кез келген күйді, кез келген әнді жаңағы еркін кез келген ортада жақсы орындап бере алады. Мінекей құрметті көрермендер, өздеріңіз тамашалағандай, бүгінгі біз жамбасақ бағдарламасының кезекті саны тәмәм. Өнерім, өмірім деп жүрген Жандосқа біз тек қана шығармашылық табыстар тілейміз, өнері өрге жүзе берсін. Өз оқып жатқан өнерлі орданың есімі берілген Жанайдар Мусиндей атамыздың жолын берсін дегіміз келеді. Құрметті көрермендер, сіздердің де әулеттеріңізде аты шулы ұлдарыңыз, аты шықпаған қыздарыңыз көп болсын.